Жақсы. Арстан да көңілі орнында сияқты. Арстан, микрофонда орш. Жақсы ма барлығы? Я, көңіл кейім күшті. Жақсы. Енді ешкімен ұрыспаймыз. Я, ұрыспаймыз, я. Жігіттермен енді, білмейм, тіл табысып кетесіздер деп ойлаймын. Жоқ, тіл табысқанда мен оған еш ренжіп жатқан жоқпын, негізі қолын алғым келеді екеуінде. Просто мына кісі кішкене көп сөйлейді екен өзім сияқты десе. Молодец. Арстан, саған серік болсын деп алдық осындай қатысушы жігітті жайықты. Болды. Оның үстіне қап-қара болып киініп алыпсыздар екеулеріңіз. Соған қарағанда қаралардың, қаралардың жүрегі ақ болады дейді ғой негізі. Иә, көре жатармыз. Жоқ, Арай ханымдікі ондай емес, өзім білемін оны. Yeah. Арстан, онда ортаға шығасың ба? Онда ортаға Арстан шықсын. Арстан, кеше әлеуметтік желіде кәдімгідей әндетіп жатқан едіңіз, ән кімге арналады? Негізі ән кімге арналады болғанда... Кейде арнап айтам, кейде өзімнің ұнаған әнімді айта саламын негізі. Түсінікті. Ал енді жалпы Дилназбен таныстық қалай өтіп жатыр, қалай өрбуде? Дилназбен таныстық жақсы негізі. Бірақ Дилназбен кездесе алмадық негізі. Мен жұма күні кешке қарай ауылға көп болды бармағалы негізі. Қай ауылға? Осы Ақши деген Алматы облысында. Өзіңнің ауылына? Өзімнің ауылыма. Барып қайтайын деп кешке шыққанмын. И қайтар, енді екі күн болдым сол жерде. Воскресенье күні келдім, бірақ жолда кішкене андай техникалық ақау дейді ғой енді машинада. Сонымен тұрып қалып, түнде бірақ келген жайым бар. Сол себепті Дилназбен кездесе алмадық негізі. Бірақ телефон арқылы сөйлескенбіз екенбіз. Онда студияға Дилназды шақырайық, ары қарай өзімен де сөйлесіп көрейік. Дилназ. Қап-қара болса Дилназ әппақ болып киініп келіпті, е? Не деген сәйкестік? Не деген сәйкестік? Ал Дилназ, кездесе алмадық деп жатыр Арыстан, бірақ телефонмен байланыста болдық дейді. Мен түсіндіргенмін жалпы екеуміздің. Баршаңызға сәлеметсіздер ме деп айтқым келеді. Біз екеуміз кездесе алмадық, себебі ол Ақши ауылына кетіп қалды өзінің жағдайларына байланысты. Бірақ телефон арқылы сөйлестік. Ол өзін түсіндірді, неге осындай екенін, ауылға кетіп қалғанын, бәрін түсініктіпен қарадым. Түсінігі мол екен, нағызды. Түсінігі мол. Тағы да енді сіздерде қандай жаңалықтар бар. Ұрысып қалмадыңыздар ма? Өткен эфирде Арыстан Дилназ сәл қырсықтау, мен де қырсықпын, тіл табысу қиынға соғып жатыр деді. Сол мәселе шешілді ме? Шешілді болғанда, былай жалпы сырттай сынап көрдім, бұл Дилназ менің бұрынғы қызыма ұқсайды. Қай жағы? Мінез жағынан. Мінез жағынан енді адам деген негізі любой жерге өнермен емес, мінезімен енді көрікті дейді ғой негізі. Сол мінезі кішкене бұрынғы қызыма келеді де. Сол себепті қырсықтау мінезі бар, өтірік емес. Екеуміз бірдей қырсығып қалады екенбіз негізі. Басыла салу деген жоқ па? Сондай бір кішкене қарама-қайшылық бар енді. Сол себепті мен бірінші қателігімді екінші рет қайталағым келмейді. Түсінікті. Дилназ. Бірақ негізі жақсы қыз. Өте ақылды, жалпы. Менде айта кетсем, Арыстанның тарапынан қатты байынан внимание дейді ғой, ондай нәрсе қатты көрген жоқпын. Себебі басында мен жаздым оған, қыз басым болған менен сен равно енді қалайсың, сәлем деген сияқты. Сенде бәрі жақсы ма, неге жауап жазбайсың деген секілді. Оқиды, просто игнорит етеді. Сол жағы маған қатты ұнаған жоқ. Мен айтып отырмын ғой, жолда қалып қалдым деп. Ол жерде сет ұстамайды. Жоқ, мен оған дейін жаздым ғой сізге. Жоқ, мен сен сол жерде, сол кезде жазыппын. Негізі аштым да мен. Аштым, одан кейін уже ответ бере алмадым. Өйткені сет ұстамай алды. Иә, 24/7 дейді ғой. Ойынан қатты неме қылып алған шығарсыз деп ойлаймын. Иә. Түсінбедім дейсің? 24/7 дейді ғой, соны айтып жатыр. Не ол 24/7? 24 сағат бойы енді зайынт болмаған шығарсыз деген сөз ғой. Ой, ой, иә. Иә. Негізі иә. Атамызға айтып келді. Атамыз риза өзі.
Атам риза болса, біз де ризамыз. Ал енді Дилназ Арыстан қарсы болмасаңыздар, қатысушыларға кезек берейік. Осы жағдайға байланысты кімнің қандай ойы бар, е? Арай. Негізі, Дилназ, қош келдіңіз. Қош көрді. Бірінші рет көріп отырым ой сізді жалпы. Бірақ Арыстанды білем. Негізі, мен Арыстанға айтам, сен кездескен кезде видеолар, суреттер болатын сияқты еді ғой, романтик едің ғой. Негізі, мен айтам, кішкене жылды ұстап кеткен сияқтысың, кішкене үміткерлерге көңіл аударып, негізі үміткер барлық жағынан келісіп тұр сенің талаптарыңа, да? Саған қай жері ұнамайды? Мінезі келмей атыр ғой, мінезі. Сен мінезін қайдан білесің? Бір кездеспегенсің ғой, дұрыс та. Сен кім білесің? Кездесіп қой. Айтып отыр ғой, дұрыс сөйлескенде жоқ біз. Сен мінезін қалай білесің? Тыңда, арай, тыңда, кездесіп қой. Иә, бірінші рет кездестік, бірақ ол жерде біріншіден. Ол кезде екеуміз сөйлестік, білістік. Арай, өткен эфирде сіз болмадыңыз және осы сұрақты біздің жігіттер Арыстанға қойған кезде Арыстан айтқан еді. Мен романтиканы тек өзімнің сол үміткеріме ғана көрсетемін және мен міндет емеспін осы жерде барлығын ашуға деген. Жоқ, мен айту үшін Арыстанға бір кездесіп алып, мінезі дұрыс келмеді, мінезіміз сәйкес емес деген нәрсе ол. Жо, сен арай, сен дұрыс түсінбейсің негізі. Сен үміткер күтуге дайын емессің, Арыстан, мен саған айтайын. Ең бірінші, кішкене орныңнан түссең, мен саған тағы айтам. Сен келген үміткерді кішкене сыйластық танытып, бір кездескеннен кейін мінезім мынандай екен деп сен өзіңнен ізде бірінші. Арай, сен үміт берме онда ешкімге. Қарашы, сен сөзіңде түс онда. Сен мен жарайды, түсін төмен. А сен ешкімге үміт берме, ешкім шақыстырма, ешкім төбелестірме, хорошо? Жоқ, мен мінезім. Сен бірінші өзің жөндеп ал. Мен мінезім көру үшін үміт беремін. Сен бірінші өзің жөндеп ал, арай. Мен үміт беремін көру үшін мінезім. Бірінші кездестік, екеуміз де екеуміз сөйлестік, кездестік, романтика болды. Ол сен білмейсің ол жағын. Тек қана Дилназ біледі. Сол себепті сен көзіңмен көрмедің ғой. Құлағыңмен естімедің ғой. Дұрыстап та сөйлестік ол. Дилназ неқта кино ойнап отыр ол. Екеуміз ұстап сөйлестік қой. Тыңда, сен тыңда мені, қара. Екеуміз сөйлестік қой, бәрі күшті болды дедің, дұрыс па? Неге сен екі сөйлеп отырсың сен неқтан? Мен бәрі күшті болды, базар жоқ, бірақ мен сізге айта алмаймын, типа, екеуміз жақсы сөйлестік, мен сізді 100% көре алдым деп. Маған ұнамай қалды. Қандай мінез енді? Осы қырсықтық мінезімен бірнеше айтсам, тек қаршыға береді. Себебі сіз өзіңіз дұрыс айтып жатқан жоқсыз. Сен екеуміз бірінші кездескен кезде бәрі күшті болды, екеуміз сөйлестік, толыққанды әңгімелестік деп айттың ғой. Біз сөйлестік, бәрі күшті болды. Енді сен неге ондай екі сөйлеп отырсың? Мен саған айтып отырмын да шы, осылай осылай мен жағдайларым оқы, сен түсіндің кеше, иә? Дұрыс Арыстан, сен ше үміткерден ізде бермей, өзіңнен іздесе. Мен үміткерден іздеп отқан жоқ, мен үміткердің екі сөйлеп отқанынан мен қапа болып отырмын негізі. Арай, сен вообще ештеңе білмейсің негізі. Екелес алдыңғы эфирді көрді, одан маған сұрақ қойшы, сен екі сөйлеп отырсың мықты. Не үшін? Рас қой. Неге ойлайсың? Сен мықты айтып отырсың? Неге ойлайсың? Неге ойлап отырмын? Өйткені сен солай істеп отырсың ғой, неге ойламаймын? Қалай істеп отырмын? Мен шындықты айтып отырмын, халыққа болды. Одан басқа мен ештеңе айтып жатқан жоқпын. Сен бірінші кетіп қалдың, дұрыс па? Сен келдің да и сразу асығып кетіп қалдың. Мен саған айтып отырмын. Мен бір жарым сағат, екі сағат мен сөйлеп отырып кішкене ер азаматты тыңдай білесің ба? Сен тыңдамасаң онда шығып кет, онда керек емес. Арыстан, негізі қатты дауыс көтеріп жатырсың үміткерге. Мен жоқ, бұл кісі екі сөйлеп отыр. Қыз балаң екі сөйлеген болмайды. Сен арайға ашуланған болсаң, бірақ мен неге ашуланып отырмын? Сұрақ қойыңдаршы, неге ашуланып отырмын? Мен алмайық қой. Мен назан алмайық. Неге ашуланып отырмын мен? Өйткені бұл екі сөйлеп отыр. А, екі сөйлейтін адамның қасына отырмаймын мен. Ренжімеңіздер. Жарайды. Екі сөйлеген жоқ қой ол. Динас ханым, сізден кешірім сұраймын біздің қатысушыларымыз үшін. Білемін, иә, сержан. Арыстан. Арыстан естиді ғой, айта беріңіз. Орасында қазір алдындағыдай бір тема болып кетеді. Помните, арайға келген кезде шықпай қалып еді ғой, сол кезде артынан сөйледім. Арыстан қайтшы, отырсай. Еркексің ғой, сын көтеріп білетін ғой. Еркекпін ғой мен, бір сөйлеймін. Алдында басқалай айтып отыр, мына жерге басқалай айтып отыр. Иә, хорошо, Арыстан, отырсаң. Жайғаса ғой, сабырға кел. Иә. Арыс, көзінше айтамын енді, мынандай нәрсе бар да, бұл бірінші кездесуің емес та сенің, кездеспей қалған. Бұның алдында да сен талай кездеспедің, дұрыс па? Дегенімен қырсықтық деп айтып жатсын, ананы айтып жатсын, мынаны айтып жатсын да, бірақ адамды қалай айтсам болады, идеальный адам болмайды да өмірде. Любой адамның минусы болады да. Мен бұндай адамды бір нәрсені ұстап алып, мысалға қырсықтығы бар деп ше, и сол нәрсеге зациклиться етуге болмайды да. Сен басқа да қырларың. Мен екінші қателігімді қайталағым келмейді, сержан. Сен дұрыссың. Тура осындай қызбен негізі мен жүргенмін бұрында, осыдан екі жыл бұрын негізі. Енді сержан, қара, тура осындай қыз қайтып келіп отыр. Мен онымен қайталағым келмейді. Өйткені мен білемін да, бұндай бір нәрсе бар да. Бір нәрсе бар, қара. Ешқашан салыстырма қыздарды. Мен салыстырмаймын. Мен тура сол қыз қайтып келіп отыр маған. Мінезі қайтып келіп отыр. И және де екі сөйлеп отыр. Негізі ата анасы қарсы емес деп айттың ғой. Сен айттың ғой. Тыңда, сержан, бір минут. Айттың ғой сен ата анаң қарсы емес деп. Бірақ ондай болмай шықты, иә?
Неге? Ондай болмай шық, сен айттың ба? Сондай. Атанан қарсы емес деп айттың, бірақ сен атанан шыққан кезде басқалай айттың ба? Атанам қарсы емес болды бірінші бағдарламада. Екінші бағдарламада біз шыққан кезде бірінші кездесуде мен сізге айттым, дұрыс па, Арыстан? Жоқ, сен бүткіл елдің бойынша айттың, атанан қарсы емес болды десең, жоқ дедің сен. Иә, бірінші кездесуден соң ол мені көрді. Оказывается, менің анам. Жоқ, сен бірінші екеуміз кездестік, одан кейін мен. Неге сіз мені тыңдамайсыз? Кім айтты до конца слушайды? Мен неқта өтірік айтып отқаным үшін мен неқта кәдімгі дейді. Қазір кім өтірік айтып жатыр, кім шын айтып жатыр, оны анықтаймыз, Арыстан. Дильназға мүмкіндік берейікші айтып алуға. Ал, Дильназ, айтыңыз. Қазір просто мен екі жүзді қылып отыр да, сол мен жаныма батып отыр. Сен өйткені реально сондайсың. Сен өтірік айтыпатсың, сен өтірік айтыпатсың деп шығып кеткенде мен жаныма тиіп отыр. Бүйтіп жалпы өзінің несінде постында ма бүйтіп жариялаған ғой негізі, егер де болмай айтса мен қатысушы ретінде барамын деген сияқты. Себебі бірінші кездесуден соң сіз звондаған. Бірінші кездесуде көрдің бе сен қандай адамсың атауы? Иә. Қандай адаммын? Бірінші қара, ата анам қарсы емес дедің. Мен неге қырсықтым білесің ба? Иә. Ата анам қарсы емес деп айттың ғой жерде бәрін. Мен қуандым оған. Екеуміз бірінші кездестік, бірақ ондай болмай шықты. Мен соған сол үшін мен неге сен өтірік айттың деген сияқты, мен саған айттым шай ішіп отқан кезде. И сол кезде достарым болды, маған қарап қойды, что-то а что деген сияқты. Мен айттым, сөйтіп айтып еді, негізі олай болмай шығады, что-то мен нағыздан тағы қандай өтірік айтады екен деген сияқты мен әңгімелестім. Рас қой, рас қой. Мен сізге мен сен келдің, неқа екеуміз жағдайын түсіндірдім кездесе алмағанның себебін. И неқа келіп отырсың да бәрі күшті деп эфирде айттың сен, бәрі күшті сөйлестік, оған да келісті, бәрі таңғалды. И сен келіп отырсың неқа басқалай сөйлеп отырсың. Бәрі күшті болды, мен оған претензия. Сөзіңіз аузыңызда, бізде шағын ғана жарнама. Жарнамадан кейін Дильназдың шынымен бағдарламаға келудегі мақсаты қатысушы атану болды ма, болмаса басқасы ма, оның барлығын жарнамадан кейін білетін боламыз. Алыстамаңыздар. Құрметті көрермен, жарнамадан оралдық. Жарнамаға дейін Арыстан және Арыстанның үміткері Дильназ сөзге келіп қалған еді. Бірақ қазір белгіні көрсетіп алсақ әуелі, иә? Кімнің қолында? Айдай сұлу Арайда. Айдай сұлу Арайдың қолында дейді жалғас. Қадыр Мырза әлі. Мың жұлдызы болса да байқамайсың басқаны, бір жұлдыздан тұрады махаббаттың аспаны дейді. Ал Арай, сол жұлдызыңызды кезіктіріңіз осы жобада. Ал Арыстан, мен бірден айтқым келеді, осы жалпы маған келетін үміткерлер бір өтініш шынайы болса екен деген тек қана бір тілегім бар. Мына жақта басқа әңгіме айтып сыртқа шыққан деген олай емес, ол мынандай деген сияқты, ол дұрыс емес негізі. Дильназ, сіз шынымен де осы эфирде отырған кезде басқа әңгімені қозғап, Арыстанмен жеке кездесуде мүлдем басқа дүниелерді айттыңыз ба? Біз бірінші рет үміткер болып келдім. Шымылдық ашылды, сырвасу бөлмесіне де барған жоқпыз, дұрыс па? Кездесіп кеттік. Кешкісін ол маған звондады, осындай осындай жерге кел, біз екеуміз келдік. Ол жерде толықтай Арыстанды танып білдім, екеуміз жақсы сөйлестік, күшті отырдық, бірақ бір бірімізді толықтай танып білген жоқпыз. Мен 5%-ын ғана білген шығармын, Арыстанның қалған 95%-ын мен білген жоқпын. Өйткені мен саған неге ашылмадым? Сенің сөздерің сәйкес келмей қалды да. Маған сен мынақта эфирді басқалай дедің де, ана жақта басқалай деп отырсың. Бірақ Арыстан, сол кездесуден кейін осы жерге шыққан кезде сен ол дүниелерді айтқан жоқсың ғой бізге? Жоқ, мен айтқан жоқпын. Енді көзінше айтайын деген ғой, мен сыртынан айтпай негізі. Жоқ, ол кезде Дильназ өзі болды студияда. Бізде барлығы жақсы, көңіл көтердік, әңгімелестік, сырластық деп айтылды, иә? Ал енді сол кездесуден кейін кездесу болған жоқ, бірақ сен мәселе әу баста сол бірінші кездесуде пайда болды деп айтып жатырсың. Жоқ, мен енді тағы бір сынап көрейік деп айттым ғой. Мінезімізді, қырсықтығымызды тағы сынап көрейік деп айттым. Мен оның көз жұмды, мен бір көргеннен сен андай екесің, андай екесің деп айтқан жоқ, мен тағы сынап көрейік деп айттым. И мен тағы сынап көрдім, сөйлесіп көрдім, бірақ сонда да тағы бір екі өтіріктер шыққаннан кейін көңілім қалып қалды. Қырсық, қырсық деп жатсың да, сен телефонменен сөйлесіп қалай мен қырсық екенін біліп қойдың? Біз екеуміз нормально сөйлестік. Қалайсың, жақсы. Тем более мен саған өзім звондадым да, қыз басымен, Арыстан. Үміткерің жарайды, бұл кешірімді да. Мен звондағанды алмадың ғой сен. Мен звондағаннан соң сен айттың маған. Мен звондағанды алмадың, иә? Одан кейін менен кейін сен звондадың. Мен бірінші звондағаннан соң сен звондадың. Жоқ. Мен звондадым бірінші. Мен шыққаннан кейін звондадым. Мен сет ұстаған кезде уже жолдан келе жатқанда звондадым мен. Оказывается, маған қаншама сообщениелер келді, сет ұстаған кезде уже жиналып қалады ғой. Сен де барсың арасында, анау да бар, анау да бар. Мен бәріне звондап шықтым, бірақ сен алмадың.
мен жағдайым түсіндірейін деген. Бірақ сен алмадың. Одан кейін барып, мен қалаға жеткеннен кейін, жұмысым бәрін бітіргеннен кейін, сен маған қайтадан звондады. Мен айттым. Жарайды, енді мен айтып кетейінші. Иә, иә. Сен тастамай қалды, анам, ну, жарайды, прости, хорошо, мен түсінемін, иә. Бірақ, қайтсам болады, мен бірінші рет өзім звондадым, жарайды. Может, қолы тимей жатқан шығар, может, тойда жүрген шығар. Сторисінде де көрдім, жолда кетіп барады, может, сол ауылына кетіп бара жатыр деп ойладым. Сосын, кешкісін өзім звондадым. Ол кезде маған айтты, мен жолда тұрып қалдым, осындай-осындай бір жағдай болып қалды деп. Кездесе алмай қалдық. Кездесе алмай қалдық, жарайды дедім, көзімді жұмдым оғанда. Жарайды, Тілназ, мен қазір қолым бос емес, хорошо дедім. Өзі звондайым деді, өзі звондады сосын, бірақ мен телефоным беззвучныйда қалып қойды. Сосын 10 минуттан соң мен саған қайтадан звондадым, өзім дұрыс па? Мен жағдайым түсіндірген кезде мен айттым ғой, енді сен ондайға әлі тап болмаған шығарсың. Деп айттым ғой, мен жолда кетіп баратып, кәдімгідей енді машинамен кетіп баратып, сәл қалды негізі. Сонымен бәрін түсіндіріп атсам, эвакуатор шақырдым, алып кет, түнді сағат 11-де келдім деп айтып отсам, ой, мен де ондай жағдайдың түр-түрін көргем деп айттың. Жоқ, сен ондай жағдайға түспегесің, мен ондай жағдайға түскемін дедім мен саған. Жоқ, түскесің, сен машинада айдайсың ба? Негізі? Негізі айдайсың ғой, айдаймын ғой өзіңнің машинаңда. Жолда қалып кеттің ғой. Жолда мен қалған жоқ. Вот именно, сен ондай жағдайға түспедің, түспей ақ та ғой, Құдай сақтасын. Мен жағдайым түсіндіріп отсам, сен мен түсің. Ондай жағдайға мен де түскем деген сияқты маған айтты. Сен мен жағдайым түсіндіріп отсам ғой десем, Динас ханым кешірім сұраймын, бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Айтар пікірі қандай? Көрейік. Алло, сәлеметсіз бе? Иә, мен Арыстанға айтар ақылым бар еді. Негізі Арыстан мен вообще түсініп отқан жоқпын. Тұр десе тұры бар, бой десе бойы бар, шаш десе шашы бар, әдем қыз. Или сен хайп үшін отырсың ба мына жерде? Су бола ма өтініштен? Су, Гизат, Дильназға су алып келіп бересің бе? Ал оған дейін қатысушылар өз пікірін білдірсін. Жалғас. Мына жерде негізі Арыстан кішкене сыйластық қыз баласына деген сыйластық таныту керек. Мына жерде алдында білесіз ғой. Тұра тұр, иә? Жоқ, Арыстан микрофонын алшы, Гизат. Түсінбей қалдың ғой. Мен судан бұрын мынау Дильназдың Арыстанға сыйлық еді ғой. Жаңа сырттан маған шығарып бер деп өтініш жасаған. Соны? Ал табыстай ғой Арыстанға. Арыстан. Дильназдың атынан рахмет, Гизат. Мен ашуым сразу басылып кетті ғой кәдімгідей. Қап әттеген ая, ертерек шығару керек еді сыйлықты. Бәлкім Арыстан ашуланбайтын еді. Көрсетейін, бәрімізге қызық қой енді. Жоқ кофта. Білмей қалсаңыз. Дильназда да бұл носки. Ой, қойшы, сіз подарт етіп қойдың ғой носкиді уже. Не интересно. Негізі мынандай сүт жоқ екен менде. Киіп көрші, онда үстінен қалай жарасатынын көрейік саған, иә? Келесі эфирде киіп кетемін. Жейден үстінен киіп көрші өтініш. Қыздың көңілін қалдырмайық Дильназдың. Оның үстіне орындыққа түстес екен, иә? Кішірек болып қалмайды. Өте ашық түс екен. Кіші бола ма? Жоқ, кіші болмайды, ол өз фасоны сондай тұрсын. Кіші болмайды деп жатыр енді Арыстан. Дильназды ренжітпейікші. Көмектесіп жатыр Дильназ. Бәлкім осындай жылы-жылы сөздерінен кейін танысып жалғасып кетер ме екен? Жарасады екен, иә? Негізі кішкене күшті, әдемі, вкусы да күшті. Жарасымды өзіңе. Рахмет, Дильназ Арыстан атынан. Рахмет айтуға ұмытып кетті Арыстан. Шырекке ұқсап қалдым ба? Сержан, неге күліп отырсыз? Жоқ, іштеңке деген. Артық іштеңке айтқан жоқпын. Әдемі кофта деп отырмын. Орындықпен бірдей деп отырмын. Артық іштеңке айтқан жоқпын мен. Неге осы Сержанмен Жалғас күле береді? Ал Жалғастың өзіне сұрайық, неге осы Жалғас күле береді? Арыстан саған күле отқан жоқпын, күшті деп жатырмын мен. Жоқ, Әли ханым сияқты айтып отқан ғой, неге екеуі күле береді мен шыққан кезде? Сайды екесің бе? Иә, сен өзің де парадис болып кеткен сияқтысың ғой? Жоқ, үйрендік қой, мына жайықтан үйреніп алдым. Өте тез үйренеді екенсің қабілетін.
Диана ханым су болам ба? Иә, су. Гизат су. Сыйлығын алып келіп бердің, енді су болсын. Оған дейін тағы да бір көрерменнің пікірін тыңдай отырайық. Қандай пікір, қандай ой. Алло, қайырлы күн, сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Иә, айтар пікіріңіз. Бізді телефон тұтқасынан тыңдайсыз ба? Алло. Сәлеметсіз бе, Диана ханым? Сәлеметсіз бе тағы да. Біз Арыстанға айтатын пікіріміз бар еді. Қандай пікір? Тыңдап тұрмыз. Алло. Бұл жерде келген үміткерді сыйламай, басқа заттарды айтып отыр. Негізі дым жақсы қыз келіп отыр ол кісіге. Қандай жері оның кеміс болып, қай жерін кеміс көріп тұр қыздың? Бұрынғы қыздың ол жерге не керегі бар? Ол қызбен салыстырудың вообще керегі жоқ қызды. Мен салыстырып жатқан жоқпын, екінші рет қайталамайын сол қателігімді деп айтып отырмын. Сіз әуелі көрерменді тыңдап алыңыз, одан кейін сөйлесесіз, сөйлейсіз. Неге ондай адам кең қарап жатқан көрерменнің бетінен алып, төсіне шауып отырасыз? Ана бетіңіздегі масканы алып тастаңыз оданша. Келген қатысушыларды да сыйламайсың, неде не анау? Жайыққа айтып отқан сөздің клоун деп, клоун болып отқан ол жерде сенсің қазір. Рахмет. Енді Арыстан жауап берсе бола ма? Үзіліп кетті ғой деймін. Арыстан көрерменнің пікірі де осындай екен. Жалпы мен бұл қызды жаман деп атқан жоқпын негізі. Менің өзімнің жалпы екеуміздің арамыздағы нәрсені Дилназ екеуміз ғана білеміз. Ол кісілер может білмейтін шығар. Мен енді жалпы негізі ойлап отырмын, екеуміздің арамызда сондай нәрсе болу керек шығар. Басын ашып алғанымыз дұрыс шығар, может. Ұрсып алғанымыз, қателіктерімізді бірімізге айтып алғанымыз. Может, солай басталатын шығар біздің арағатынасымыз. Иә, ол да мүмкін. Дұрыс қой? Иә. Біз шешіп алдық басында, минустарымызды басында ашып алдық. Бірімізді қателігімізді басында ашып алдық. И жалпы жүп болғаннан кейін ашылса, ол өте қиын болып кетеді деген. Бірақ Арыстан, ал Дилназ қатысушы болғысы келді деген сөз қайдан шықты? Оны маған жіберді негізі. Инстаграмда қаншама адам жіберді. Жауап қайтарып кетсем. А, басқа адамдар жіберді, иә? Дилназ. Себебі мен Арыстан ойладым, ұнатпаған шығар деп. Себебі қатты ашық отырған жоқ маған. Айтып тұрмын ғой, 5% ғана Арыстан танып білдім деп. 95% мен тани алмадым. Бірінші кездесуден соң жарайды, екінші кездесу жалғасады деді. Екінші кездесуде может көріп қалатын шығармын Арыстанды. Бір-бірімізді жақсы жетінен, жаман жағынан да минус плюс бәрін білетін шығармыз деп ойладым. Сосын жоқ, екінші немеде болған жоқ. Мен қатысушы болып 18 жасымда келетін ойым да жоқ. Мен жай ғана оны жаза салғам. Мен де тіпті ол маған айтты, сторисіме жауап берді. Мынауың дұрыс емес екен, Дилназ деді. Мен оған айттым. Кешір, осындай-осындай, мен даже ұмытып кеттім мен ол сөзімді жазғанымды. Все, я уже этот өшіріп тастадым, кешірші. Мен басында осылай-осылай ойланып қалдым деп түсініп, сол жерде шешіп алған мәселе бұл негізі. Просто мен неге ашыламадым деп тұрсың. Сен просто басында екеуміз сөйлескен кезде мына жақтағы сөзің басқа, кездескен кезде сөзің басқа болды да, мен сол жағына кішкене өкпелеп қалдым мен. Сол себептен соны айтшы, мен түсінейін, жарайды. Сен ата-анаң қарсы емес дедің ғой? Иә. Мына жақта. Ана жақта басқалай айттың маған. Иә. Себебі бірінші бұл прямой эфир ғой, тікелей эфир, дұрыс па? Тікелей эфирден ғана көре алады. Бұл шынайы бағдарлама, шынайы айту керек барлық нәрсені. Бірінші негізі мына жақта алдап, ана жақта басқалай айтып жүрген емес негізі. Әке шешеммен сүйретін көрсетіп, өзім де айттым сол өзім таныстырып жатқан кезімде де. Осындай бала, мен осы балаға бара жатырмын, мама, қалай сізге деп. Мама айтты, қолдады, жарайды. Қарсы емеспін деді. Қарсы емеспін деді. Екінші рет барған кезде айтады, сен қызым бұның дұрыс болған жоқ деді. Бірінші кездесуде айттың сен. Мен ойламадым. Бірінші кездесу сол эфирді көргеннен соң мамам маған айтты. Мен мамамның сөзін саған айттым. Екінші эфирде жарайды жасырып, үшінші қазір айтып отсам, ол басқаша түсінетін еді, басқаша болатын еді бұл жағдай. А мен бірінші эфирден кейін сразу осы Арыстан хотя бы біліп қойсыншы осы сөзді деген секілді мен оған айтып қойдым. А ол басқаша түсініп отыр. Жоқ, жоқ, негізі олай болған жоқ. Қасушылар не ойлайсыздар енді осы тұста? Диана ханым. Иә, Арай. Негізі Арыстан, сен мен саған айтайын да, бір жаман ойым жоқ саған, сені бір көре алмай жатқаным жоқ негізінде. Сен айтып отырсың, екеуміздің арамызда болған нәрсені екеуміз біліп жатырмыз, сендер білмей жатсыңдар деп жатсың ғой. Сен халықтың алдында жүрсің біріншіден. Халықтың алдында жүргеннен кейін сен осы жерде айту керек арада не болып жатқанын. Негізінде мысалы сен мен саған айтып жатырмын, тоқташ, Арыстан. Жоқ, Арыстан, причем тут мен болдым, болмадым?
Енді сен білмейсің көп нәрсені, білмейтқаннан кейін сұрақ қойып отырсың. Өзі айтып отыр, Дилназ, өзі айтып отыр. Мен сен келдің да, мінезі жаман екен, мінезі қырсық екен деп отырсың. Сен бірінші Арстан өзіңнен ізде. Мінез жаман деген жоқ, мінез екеуміз қырсықтығымыз бар екен деп айттым. Арстан, сен келген үміткерлердің қаншамасын қайтарып жатырсың да, сенің келіп жатыр міне талабыңдағы қыз. Сен отырсындағы бір кездесуден кейін. Неге көңіліне қарап мен ары қарай жүріп кетуім керек айтшы? Неге көңіліне қарауым керек? Сен бірінші тыңдап үйренші. Жалпы мен өмірі сәйкес келмесе не істейміз енді? Сен тыңдап үйренші, Арстан, мен саған айтам. Сен маған бүйтіп сөйлемеші. Сен маған бүйтіп сөйлеме, арай. Сен маған бүйтіп сөйлемеші. Просто айтамын, мен саған айтамын. Басқа біреу айтса, сен маған ісіп сөйлеме. Өйткені Диана ханым мынандай да, менімен кездескен кезде де маған звондамайтын. Бұрынғы нәрсені қозғама. Мен де қозғаймын ондай қазір. Мен де қозғаймын қазір. Сен үміткер айтып отыр да, маған звондаған жоқ деп. Мен соны айтып жатырмын да. Ол сен звондамаған келген үміткер. Арай, сен бұрынғы нәрсе өзің теманы қозғамашы. Әлде что-то сен ішіңде бірдеңе бар ма маған деген. Егер де қозғамасаңыз, значит сенде бірдеңе бар ішіңде. Келген үміткер, келген үміткерлерді сен сыйла. Арай, сен что-то бар ғой, мен түсінбедім сені. Сен егер де тыңдамай жатыр айтып отсаң. Сен бұрынғы нәрсені қозғама, өзіңнің екеуміздің ара қатынасымыз вообще қозғама. Арстан, бәлкім айтқысы келген Дилназға сөзі бар шығар. Арай, не айтқыңыз келіп тұр? Онда мен де қазір бірдеңе қозғаймын сен туралы. Хорошо, дайсың ғой, күтуді. Дилназды айтып отырмын да, ол звондамады деп отырған мен қолдап отырмын да, ол звондамайды ол. Келген үміткер күтіп атқан жоқ ол адам. Ол адам Инстаграмда бүкіл уақытының барлығы, бүкіл жұлдыз. Қазір Инстаграм прямой эфир оған өткізсе керек. Сосын видео конкурс өткізсе сол ғана керек та. Сөздің шындығы да. Оған үміткер керек емес ол. Молодец, арай. Сен ше? Сен не үшін кетіп қалдың? Не үшін келіп отырсың онда сен? Саған ойыншық па не саған? А? Саған проходной двор ма не бұл саған? Мен үміткерге айтып отырмын. Келесің, хочешь кетіп қаласың, хочешь келе саласың. А сен не істеп жүрсің бұл жерде? Ал сен де, сен мені қара, тыңда енді. Сен. Арай, тыңдаңыз. Мысалдашы, кетіп қалдың ғой сен. Дұрыс па? Не үшін келіп отырсың сен? Сол сұрақ қызықтырып тұр ма сені? Онда айтайын, Әлде өкінішің бар ма ішіңде бірдеңе? Жоқ, сенің сұрағыңа жауап берейін. Жауап бермей ақ қой, маған керек емес сенің сұрағың. Жауап бермей ақ қой, керек емес. Сен сұрағыңа сұрағың ма? Керек емес. Керек емес, сен сұрағың, жауап бермей ақ қой, сенің жауабың керек емес. Мен өз жарымды сен сияқты уақытымды бөлмеймін емес, сен сияқты маска кимеймін. Маған сенің жауабың бар ішіңде керек емес. Жарайды, рахмет, Арай, Жаннат. Жанна ханым, мына жерде бар ғой, арай өтіп кеткен екеулердің араларында болған нәрсені қозғап керек жоқ. Менің ойымша арай или қызғанып отыр ма, или сол үшін келді ма, білмеймін, түсінбей қалдық қой. Жоқ, мен де байқадым жаңа, мен де байқадым оны, мен де байқадым. Не болып жатқанын түсінбей қалдық. Жоқ, мына жерде қарашы, арай, былай ғой, Жаннат. Бірдеңе болса ішінде айт. Үміткерлерді просто жаным ашып отыр да, бірінші. Жаның ашып отырған жоқ, сен қызғанып отырсың сен мені. Мен қызғанбаймын, Арстан. Сен қызғанып отырсың, сен до того түрінен көрініп тұр, сен қызғанып тұрғаның бар ғой. Сен көре алмай отырсың, либо Дилназды көре алмай отырсың, либо мені қызғанып отырсың. Арстан. Жоқ, Диана ханым, егер сен ол үміткерге жаның ашып атса, сол үміткерге қатысты нәрсе айт, өзің туралы әңгімені қозғамашы просто, и все. Егер өзің туралы әңгімені қозғап атсаң, значит сенің ішіңде бір нәрсе бар деген сөз ол. Одан кейін мен айтайын мына жерде, бірақ міне қара, Арай, мына жерде мен Арстанды қолдағым келіп айтып отқан жоқпын негізі. Арстанды мен, иә, Арстан сенікі де кішкене бұл жерде дұрыс емес, енді ренжіме. Просто деген мынандай қыз келіп отыр, әп-әдемі, шаш десең жаңа көрермен де айтып кетті ғой. Жоқ, бәріне сыртта әдемі, жоқ, күшті ғой бәрі. Мен кездестім ғой, мен білемін ғой, мен сөйлестім ғой, дұрыс емес пе? Енді бір минут тыңдайсаш енді, өтініш тыңдап үйренші. Менің айтайын дегенім, Арстан мына жерде бар ғой, сен айтып отырсың ғой, мінезі бар депші. Мен негізі мына жерде қыздың мінезін көріп отқан жоқпын. Шын айтайын. Сендерге білдіртпейді ол. Жеке кездескен кезде білдіртеді ол. Мен сөйлесіп жүрмін. Көрсететін адам кішкене болса да. Жаңа саған білінбеуі мүмкін ол негізі. Сен кездескен жоқсың, бұл мен сыр шертіскен жоқсың, сырласуға кірген жоқсың, дұрыс па? Кезекпен кезек сөйлейші, бір шыңның ұясы болып кетті мына жерде. Мен біліп отырмын ол мінезін. Еділ Жайық кім? Еділ. Жаңа біз сыртта тұрған кезде біз көрдік қой, енді бәріміз бірге болдық. Мен сұрадым, үміткерсіз ба, қатысушысыз ба деп. Сол кезде ачо, мен қатысушысым, маған жараса ма деп айтып қалғаны бар да. И тұрысы да бәрі де қазір милашка болып отыр. Негізі қыздарды құртатын ол тәлпіштік деп ойлаймын. Негізі басқа ортада өзін дұрыс тапсаса осында келіп типа елдің алдына шығып милашка болып отыр да. Негізі қазақтың қыздарына ондай жараспайды ондай. Мен Еділге тағы қосылғым келіп отыр. Бұл қыз мына жақта басқа да, сыртта басқа. Еділ куә оған. Жоқ, тұрысы, жүрісі мүлдем басқа болды да сыртта. Қай жағынан басқа? Енді ақыры айттыңыз ба, соңына дейін айтыңыз. Мен сұрақ қойдым. Иә. Сіз қатысушысыз ба, жоқ үміткерсіз ба деп. Мен білмеймін ғой, танымаймын ғой. Сол кезде ачо, мен қатысушысам. Мен ачо деп айтқан жоқпын. Жоқ, жараса ма деген. Мен ол сөздің жоқ, басқаша естіледі ачо и неге деген екі нәрсе, екі түрлі нәрсе. Осындай әңгіме болды ма еділ екеуіңіздің араларыңызда? Иә, қасымда тұрды. Сіз қатысушысыз ба, сіз үміткерсіз ба деді.
Жоқ, мен қатысушыға ұқсап тұрмын, мен үміткермін деп айттым. Жоқ, мен қатысушы болсам, жарасама маған дедіңіз сіз. Жайық тұрғы жанында. Жанаған, айтып кетсе ала ма? Ал, Ербол. Мына жерде Арайдың және Еділінде сөзіне қосылғым келіп тұр. Біріншіден Арыстанның мына жақта үміткерді сыйламағаны және бір-бірімен сөйлеспей. Маған өтірік айтпаса, мен сыйлаймын негізі. Ары қарай айтып кетейін мен. Шынымен мына жігіт өзі звезда ұстап қалды да енді қазір сол инстаграмын дамытып тек қана сонымен жүр. Бірінші көргенім Арайдың айтуы бойынша және Еділдің айтуы бойынша мынандай, атыңыз кім еді? Дильназ да? Иә, Дильназ. Дильназ мына жаққа негізі Арыстанға келген себебі мен көріп отқаным. Енді Арыстан молодец, сен қазір уже бәріне бәрі біледі сені, сен уже танымалсың. Жоқ, білген емес мәселе. Бұда емес кім? Сен жатастырма. Жоқ, мен осы қызды танымал отырым. Болғанда анада болған мәселе ода емес. Айтыңызшы сонда. Мен көріп тұрған нәрсем 18-де қыз үйлену үшін емес, тұрмысқа шығу емес. Сен өміріңе сысып тастайсың ғой деген негізі. Иә, солай емес па? Менің ішімдегі нәрсені соғып қойдыңыз ба? Неге? Жоқ, мен көрсетіп отырмын. Ербол, қыздар, жігіттер, сөздеріңіз ауыздарыңызда. Өйткені бізде шағын ғана үзіліс-үзілістен кейін Жанар мен Әділбек неге студияға келмеді? Арыстан Дильназбен таныстықты жалғастыра ма? Және тағы қандай жаңа қатысушылар бар? Барлығын тек қана жарнамадан кейін білеміз. Сіздер алыстамаңыздар. Жарнамадан оралдық. Жарнамаға дейін сол Арыстан мен Дильназдың тақырыбын талқылап жатқан едік. Мен де инстаграмды ақтарып отырып тауып алдым. Дильназ ханымнан әлеуметтік желіде, яғни инстаграм парақшасында біреу сұраған екен. Дильназ Арыстанмен таныстығын қалай жалғасады? Және Дильназ былай жазып беріпті, ары қарай цитаты. Сағат 12:00-де тікелей эфирде айтамыз. Ал егер таныстық тоқтайтын болса, мен қатысушы ретінде келемін деп жазған екен өзінің парақшасында. Жоқ, мен ойнап жазған жоқпын. Менде тіпті скриншот бар, қазір көрсетем. Көрсетіңізші. Иә. Не. Мен әдейі іздедім. Бәлкім Арыстан өтірік айтып тұрған шығар деп. Міне. Дильназ негізі бар ғой. Міне. 12-де прямой эфир, Арыстан мен табиғатымыз келіспесе қатысушы болып барамын деген өзінің скриншоты бар екен. Иә, осы туралы қазір ғана айтып шықтым ғой мен. Осыған Арыстан маған жазды, не бұл сөзің дұрыс болмады Дильназ деп. Мен сосын өзімнің ответімді жаздым. Бұл сол жерде шешілген мәселе деп ойлаймын. Әли әпке. Дильназ, сен түсінбеймін да, сен жазған сөзіңе неге жауап бермей отырсың? Осынша адам Диана ханым ақмақ па? Қалай сен қатысушы болам деп ұмытып кеттің дейсің? Қалай сен ол екі жүзді болып отырсың? Одан кейін мен Арыстанды қолдаймын. Несі бар Арыстанның? Нормально? Содан кейін кімге Арайға айтарым? Арай шынымен неге қайтып келеді? Сезімі бар сияқты. Ал содан кейін инстаграмды неге қозғап жатыр? Одан кейін өзі де әнші, былай қарасаң клиптер де бар. Мысалға да қайтып кеткен есікті қатты жаппа деген. Мен Арыстанды қолдаймын. Дильназдың да қатысушы дегенді өшіріп тастадым, білмей қалдым дегені ол актрисалық жаңа қабілеті деп ойлаймын. Жазған сөзің неге ұмытып қаласың сен? Жоқ. Қалай көрсетіп отыр ғой Диана ханым? Диана ханым. Мен оны жоқ. Мен ойладым, ол біреу маған жазған шығар. Қалай ойладың? Сен жаздың оны. Ол маған бір адам жазды деп ойладым, ол история деп ойлаған жоқпын. Сен қатысушы боламын деп жазғаныңды мойындамайсың. Арыстан айтып отыр, мен оған жауап бердім. Дильназ, тыңдашы, сен қатысушы боламын деген сөзді мойындамай отырсың. Мойындап отырмын, неге мен мойындамаймын? Мен айттым сосын, оны жарайды болды, кім болсаң да ол болшы, мен кімді Арыстанды қолдаймын. Рахмет Әли әпке, ал бізде хабарласқан тағы бір көрермен бар екен. Ортаға Арыстан шыққан кезде көрермендеріміз де белсенді. Ал енді тыңдайық. Алло, сәлеметсіз бе? Диана ханым, саламатсыз ба? Қайырлы күн. Менің есімім Әділ болады, Алматы қаласынан хабарласып тұрмын. Қазір мен бағдарламаны жиі көретін болдым соңғы кезде. Арыстанға пікір айтайын деп едім, Дильназ деген. Арыстан, ешкімді тыңдама, егер Дильназ 200 деп айтып отырсың ғой, әр адамның мысалы кездескен кезде басқаша болады да ара қатынасы. Сондықтан өзің егер қазақша айтқанда ұшқын осы айтқанда искра дейді ғой, сол сияқты егер ондай болмаса не надо, как не терять время, просто не свое, не еще, просто былайша айтқанда. Содан кейін қазақ нағыз жүректісің,
Кім сияқты? Жараспады ма ол шаш үлгісі? Ол шаш үлгісі жараспады ма? Жарайды, оны да ескере жатармыз. Хабарласқаныңызға көп-көп рахмет. Сау болыңыз, аман болыңыз, сәттілік тілеймін сізге. Ал қатысушылар жайық. Негізі бүгін тыныш отырайын ба деп едім, сөйлемей. Бірінші эфир ғой, бірінші адамдарды көріп, не айтады екен, не біледі екен деп. Бауырым сөйлеп қой деді, мен Арыстан тарапынан шы. Арыстан қолдап отыр екен, мен қате деп ойлаймын, бауырым. Неге қате? Бұл жерде Арыстан өзің білесің, сырт көз шыншы дейді. Мен бүгін келіп отқаннан кейін көрермен ретінде өзім сөйлейін. Бұл жерде қазір мынандай әңгіме отқан сияқты. Менің үйіме кеп тамақ ішіп, менің көзіме дәмді деп айтып, сыртқа шығып, ой, тамағы дәмсіз болды деген сияқты шы. Сондай болып отқан сияқты. Үміткерді сыйлай білейік, негізі ертең қандай үміткер келеді осы. Біз осы үміткердің бәрін, келген үміткердің бәрін тапит етіп отырсақ, ертең ешқандай үміткер келмейді деп ойлаймын. Жүз пайыз қосыламын, Дарина. Мен осы пікірге қосылмаймын. Қош келдіңіз тағы да. Негізі... Черет, айта бер. Негізі... Мен егер де өтірік айтпаса, мен негізі Дилназ келгенде мен қуандым негізі. Бәріміз білеміз ғой, қуандым кәдімгідей. Қуандым негізі, бірақ кейбір сөздері жалпы былай, бүгін былай дейді да, келесі былай, бірақ оны мойындамай. Сен былай дедің ғой, жоқ, мен олай айтқан жоқпын. Арыстан дейді да, тыңда. Мен айтып алайын. Сосын барып, әркімнің өзінің шындығы бар. Кішкене мені жынымды келтірді деп айтсам болады. Бірден айтып алады да, жоқ, мен өйтіп айтқан жоқпын ғой. Деп қарап тұрды. Сен айттың ғой десем, жоқ. Иә деп ше. Сондай бір нелері бар ташы. Сен білмейсің ғой. Қыз қысылып отырған шығар. Сен білмейсің ғой. Мен көрермен ретінде айтып отырмын. Сен көрермен ретінде айтып отырсың. Мен көрермен ретінде айтып отырмын. Сен сыйламай отырсың деп отырсың. Сыйламай отырсың деп отырсың. Жоқ, үміткерді сыйламай отырсың деген жоқпын. Үміткерді сыйлайық. Үміткерді сыйлайық. Мен үміткерді сыйлай білемін, егер де маған өтірік айтпаса ол. Мен неден саған өтірік айттым, Арыстан айтшы, мен соны білейін. Дилназ, қош келдің. Просто осы жерде Арыстан ешқашан сыңды көтере алмайды. Халықтың алдында әрқашан мен жақсымын, мен жақсымын. Жаңа ғана саған екі... Мен жақсымын деп отқан жоқпын бұл жерде. Дарина, сен не болды? Мен жақсымын деп отқан жоқпын. Мен просто қалқандай... Арыстан, Арыстан. Айғайлама деймі саған. Екінші көрмен... Жай сөйле, жай. Сен маған ешкім емес дейді айғайлайтын. Екінші көрмен звонында айтты. Арыстан, пікір тыңдай білейік. Егер пікірді тыңдай алмайтын болсаң, көрермен сының көтере алмайтын болсаң, онда сен де ортаға біреу шыққан кезде пікір айтпа. Я, дұрыс айтасыз, Диана ханым. Просто кім Арыстан свой минус ешқашан көрсетпейді. Минусты Дилназдан іздейді. Постоянно. Сосын Арай ханым сізге, сен үміткер болып келгенде саған сыйластық көрсетті. Көп нәрсені айтқан жоқ осы жерде. Сені бізде бәрі жақсы, бізде бәрі жақсы. Не айту керек, Дара, айтшы. Не айту керек? И то же самое, Дилназ, сен минусты айтпай. Динназик вообще бөлек. Сосын уақыт бөлмейсің, я, қанша саған үміткер келді. Саған жалғасы айтты, ақша болмаса, бензин болмаса, қойып берем, бар. Үміткермен кездес. Сол ақша болмаса, жалғасын ақшаны ала сал. Мен ақша жоқ деп жатырмын ба? Сосын... Или бензин құя алмайын деп жатырмын ба? Айта салайын. Сен кішкене бір бар ғой, мен түсінбеймін сен, Дарина. Че ты хочешь от меня? Сен не? Мақсатың не айтшы? Болды, Дарина, Арыстан. Мақсатың не мен? Түсінбеймін осы сен, Марон. Стоп. Постоянно ты отырасың маған десе. Ты постоянно, ты не поднимаешь. Не тыкай меня. Ты не только голос повышаешь, ты на девушку руку повышаешь. Ты руку поднимаешь на девушку. Дарина. Ты не только голос повышаешь, но и руку повышаешь. Сен не түсінбеймін бар ғой, сен Дарина бар ғой. Түсін алмадым негізі бар ғой. Мен де түсін алмадым. Жарайды, бізде хабарласқан көрермен бар екен. Арыстан қайтадан саған хабарласып жатыр. Ал саған кім сөйлейді, сөйлемейді оны біз шешеміз. Иә, қайырлы күн. Алло, саламатсыз ба? Сәлеметсіз бе? Мен мынау Арыстанға айтайын, ой, Арайға айтайын деп едім. Өзі қайтадан келіп алып Арыстанға тиісіп жатыр да, өзі Арыстанда өзінің сезімі бар ма? Бүйтіп біреуге жала жауап, өзі кетті ма, кеткен жағына қайтып келмей қойса, неге қайтадан келеді ол? Тастай ба, судай сіңу керек сөйлеп. Қайтадан келіп бәрінің ортасына іріккі салып, бір-бірін соғыстырып жатыр. Ярай. Сосында екі егіз балаға айтқым келеді. Келесі ап, Арыстанға бүйтіп нені аларын көрсетіп, бірінші төр менікі демей қойсын келесі алып.
Арыстанды жақтағым кеп тұр, мен бұл жерде арыстанды жақтағым кеп тұр. Я, түсіндік оны. Рахмет пікіріңізге. Хабарласқаныңызға көп-көп рахмет. Арай, айтарыңыз бар ма? Пікіріңізге рахмет, бірақ арыстанға сезімің бар деген әңгімеге мен айтам, сезім жоқ. Негіз ол. Атакажи. Жоқ, тоқтай тұршы арыстан. Дәлелдеш маған, сезім жоқ екен. Жоқ, қара, қараңызда. Мен осы жерде сөзіңіз ұстанып тұр. Дәлелдеш сезім жоқ екен. Мен сезімім болса, мен сенімен жүруші едім, үміткер болып келген сен да маған. Жоқ, не қазір, докажи, қазір. Қазір менде сезімім жоқ. Қалай мен сезім жоқты саған дәлелдеймін? Қандай нәрсе бар екен? Жоқ, мен сен қалай дәлелдеймін? Арай Сержан мырзаның айтары бар екен. Қандай нәрсе бар да? Пікір да бұл негізінде ше. Сіз енді Әлия ханым білмеймін қайтып келді, қайтып келді деп айтып жатсыз. Қайтып келген қыз жаман деп біреулер айтып жатыр. Сіз де үміткер болдыңыз. Сіз де келдіңіз бұнда қатысы жоқ. Сондықтан егер сіз басқа біреу айтса келмеген адам болса, бірінші рет келіп қатысы жоқ. Мысалы Даян Ербол болып үміткер болмай, сразу қатысушы болсаңыз сізге жарасар еді ол. Сондықтан сіз кішкене былай айтар алдында бүйтіп былай ойланып деген сияқты ғой. Хорошо, ладно. Арыстан, сенің бір үлкен минусың бар да, ол саған бір замечание жасаған емес, дос ретінде осы жерде араласып кеткен ретінде сен қатысушы болып келген кезде де айттың, бәлкім Сержан екеуміз дос болып кетер шығармыз деп. Дос болып кеттік, әңгіме жоқ. Бірақ дос дұшпан күлдіртіп айтады, дос жылатып айтады дейді. Сенің бір үлкен минусың, сен қыздармен салғыласасың да, қатты салғыласасың. Өте қатты. Сол сенің үлкен минусың да. Просто мысалға бір қыз саған бір нәрсе айтып жатса, сен сонымен до конца кетіп қаласың да, ай, доказать етті өйтпейді деп ше. Просто бізбен ше, еркектермен былай салғасы бірден кетсең ол басқа нәрсе да, жарасында да, бірақ никак қыз емес та. Жоқ, ол қыз маған қате пікір айтып жатса да, мысалы. Неге мен үндемей кетіп қалып, ары қарай ол бықсыту керек, айтшы. Жоқ, оның мен сол жерде шешкім келеді, ол ары қарай өрлетпей. Вообще үндемей қалма деп жатқан жоқпын. Қателікті сұрақ ары қарай өрлетпей, мен сол жерде шешкім келеді. Үндемей қалма деп жатқан жоқпын. Мен қызға ешқашан сенбеймін, өйткені қыз деген любой жерде таратып жібереді любой әңгімені. Үндемей қалма деп жатқан жоқпын. Әлия ханым, жауап бере салайын. Үндемей қалма деп жатқан жоқпын. Просто салғаспа деймін да. Сол кезде атыңа сай боласың да сен. Қайтып келдің деп Жанат сен айттың ғой, иә? Мен Инстаграм туралы, Дилназ туралы, кім туралы айттым да, саған не үшін тиіп кетті, Сержан? Жоқ, маған тиіп атқан жоқ, ни в коем случае, просто сіз жаңа... Сен айтып жіберген жоқсың ба? Жарайды, ойынға айландырмай қояйық, хорошо? Өте дұрыс. Дарина, менің келесі сұрағым Даринаға болып тұр. Дарина, пікір білдірген кезде сен арыстан тек қана дауыс емес, оның үстіне қол көтереді деп айттың. Бұл тағы жала болып кетпесін деген мақсатпен мен нақтылап алғым келіп тұр. Неге олай айттың? Ауыр деп ойламадың ба? Жоқ, ауыр емес. Енді? Мен осы жерде, эфирден кейін арыстанға бір нәрсені көрсетем. Бір маған келген мәліметті. Енді сен қара, тікелей эфирде ол дүниені айтып қалдың, және дәл қазір арыстанды көріп отырған көрермен басқаша түсініп қалуы мүмкін, егер сенде дәлел болмаса. Ал егер дәлел болса, онда өтініш қазір айт. Диана ханым, менде жайдай айтқан жоқпын, сіз білесіз, мен ешкімге жала жаппаймын. Маған тұсынан мәлімет келді. Сондықтан мен ашумен айттым. Арыстан ғана дауыс қана көтермейді, қолды қызға көтереді. Тағы да ауыр пікір айтып жатыр. Факт бар ма? Сен бұны не үшін айтып отырсың, сен түсінбедің бар ғой? Сенде факт жоқ болса, неге сөйлеп отырсың сен осы жерде отырып алып? Бар. Менде де бар онда сен туралы факт. Ерте факттарымызды алып келейік онда ше. Онда өтініш фактпен сөйлесейік, Дарина. Я, егер шынымен де дәлел болса, онда эфирден кейін, болмаса жарнама уақытында біздің редакторларға көрсет, одан кейін анықтай жатармыз. Ал әзірге бұл айтылған пікір үлкен сұрақ белгісінің астында қалып қойды. Я, жалғас. Негізі арыстан келген үміткерлер сыйластық таныту керек. Алдында мынандай жағдай болған еді. Сержан ағамыз 70 километрден машинасы бұзылса да келіп үміткерге барып қайтқан болатын. 140 километр. Ол қандай жағдай? Техника любой жағдайда әрқандай жағдай болады негізі. Жоқ, қарашы, мен айтып отырмын. Жағдай болады. Айтып отырмын, болама айтып отырмын. Сен салыстырма техниканы. Әркімнің техника. Сен де салыстырып отырсың ғой, мен де айтып отырмын. Пікірді тыңдап білейікші. Бар ғой, негізі салыстырмашы. Просто өз пікіріңді айтшы, все. Айтып отырмын ғой енді. Сол қара, Сержана келіп, сонау 70 километрден үміткеріне сыйластық танытып келген болатын.
Сенде, хотя бы сен телефонға жауап бере алмай жатсын, да? Сен ұстамай отыр ғой, сен ұстамай отыр ғой, қалай жауап берем мен? Сен кішкене бір ғой кішкене, не түсеш? Арсан, егер сен ұстамаса, мен қалай жауап берем? Егер сен ұстамайтын болса, сен сообщение кемеу керек еді. Саған келіп тұр ғой сообщение. Ой, сен ұстағаннан кейін келді маған, қалаға кіргеннен кейін келді. Екі сөйлеп отқан жоқпын мен. Кім екі сөйлеп отыр, айтшы жерде. Мен сен ұстамады, одан кейін бар қалаға шыққаннан кейін маған сообщение келе бастады. Теліңді шығаршы мына жерде. Жаңа, Симан, нормально сұрақ қой, мен саған нормально жауап беремін. Арыстан қара, егер сен үміткер сыйладың, прежде чем идти на ауыл, ескерттің. Қалай ол ауыл білді, история көрді, оказывается, Арыстан идет на ауыл. Если ты уважал ее, заранее сказал, қазір мен барам ауылға барам, сет олар істемейді, сол уайымдама, как істеу керек деп. Ауылда сет ұстайды. Бұл мәселе ұзаққа созылып кетті, Арыстан, маған қарашы, Арыстан, таныстықтың шешімін білейікші, иә. Мен жалпы 90 ауыз сөздің тобықтай түйін айтайын, ешкім оған ренжімейді деп ойлаймын. Біріншіден, мен Дильназды жаман қыз деп айтып отқан жоқпын. Әдемі. Бірақ любой адам өз мінезімен ортаға сияды. Солай емес пе? Өз мінезімен, мінезі қиын болса, ол жерде бір минутта тұра алмайды. Сол себепті екеуміздің мінезіміз жараспай жатыр. Мен соны айтқым келген. Одан кейін бұл жалпы Дильназ бір неқті айтқан сөзін басқа жерде басқалай айтып отыр. Мен соған өкпелі болдым, мен содан кейін кішкене жынданып отырмын. Сол себепті мінезім сәйкес келмейді, екеуміздің қырсықтық бар екен. Сол себепті мен ары қарай барғым келген жоқ, басын бастамай атып осы жерде шешіп алдым. Ол да өкпелемейді деп ойлаймын, мен де өкпелемеймін. Сол себепті Дильназ ренжіме. Жалпы менің адаммен емес екенсің. Ал жалғасы не болып қалды? Тағы Арыстанға айтар шағымданатын пікірім бар ма? Жоқ, саған қатысыңыз. Негізі Дильназбен сөйлесіп көрсең болады ма? Дильназбен? Дильназбен сөйлесіп көрсем бола ма, дейді жалғас. Тұра, тоқта. Мен Дильназды қайтарып алайын, қоштасып алайын, одан кейін сен сөйлес. Сен кішкене асықпа, бауырым. Сен таныстықты тоқтаттың ғой, Арыстан. Ары қарай сөз Дильназда. Енді тыңдаңыздар енді. Мен мына жақта қоштасып, мен Дильназдың бірінші жауабын алып алайын. Сен асықпа, бауырым. Мен Дильназдың жауабын алып алайын, оның маған деген сөзін алып алайын, қоштасып алайын. Одан кейін мен мына жаққа отырамын ғой барып. Одан кейін сен барып сотта сөйлесесің ба? Сөз саласың ба? Өзің білесің. Қымбатты көрермендер, жалғас, Арыстан, Дильназ деген дүние пайда болды бізде. Күтпеген жерден, шынымды айтайын, және жарнамадан кейін Дильназ жалғасының ниетін қабыл ала ма, жоқ па? Әлде Арыстанмен таныстықты жалғастыруды ұйғара ма? Барлығын шағын ғана жарнамадан кейін білетін боламыз. Ал... құрметті көрермен, біз жарнамадан оралды. Қалауым лайф, Еуразия бірінші арнасында жалғасуда. Және жарнамаға дейін күтпеген жерден Арыстан... Жоқ, Арыстан белгілі болды Дильназбен танысып тоқтататындығы, бірақ... Жауынгер жалға сезімін білдіріп, сөйлесіп көресем бола ма деп бізден рұқсат сұрады. Бірақ дегенмен бұл жерде жауап беретін біз емес, Дильназ ханым. Сөз кезегі өзіңізде. Не дейсіз? Арыстандарға жалғастырғым келмейді ғой. Әлде бір-біріміз танып көргім келе ме? Осы менде сұрақ. Онда жоқ десең айт, мен жалғаспен жүремін десе. Мен саған айтып отырмын, жақсы. Негізі түсіндірдім деп ойлаймын негізі. Сен жақсысың, мен саған ондай ештеңе деп айтқан жоқ, просто мінезім сәйкес келмейді, все. Мен соған ғана айттым, мінезім сәйкес келмейді, басында сөйтіп келісіп алайық. Егер де босының бәріне көз жұмып ары қарай жүре берсек, одан да ауыр нәрсе болуы мүмкін. Сол себепті айтып отырмын, сен маған келгеніңе, таңдап келгеніңе көп-көп рахмет. Мен сені сыйлаймын қатты. Ертең басқа жерде көрсек те, мен сенімен о, қалайсың Дильназ деп амандасатын боламын. Бүйтіп жаман көзқараспен қарап, мен саған Сима бүйтіп едің ғой, сөйтіп едің ғой деп қарамайтын боламын. Мен сені қыз бала ретінде қатты сыйлаймын, қарындасым ретінде қатты сыйлайтын боламын. Болашақта екеуміз бір отырыстарда отырсақ, мен сенімен жақсы қарым қатынаста боламын. Сен оған ренжіме. Бірақ адам деген тағы айтып кетерім, адам любой жерге мінезімен сияды. Мінезімен сияды. Бас өнерімен емес, ақшасымен емес, анауымен емес, мынауымен емес, тек қана мінезімен сияды. Сол себепті мен айтып отырмын, мінезім сәйкес келмеді. Сен әлі жалғаспен бақытты болып кетесің деп ойлаймын. Неге ойнан айтып жатсың? Мен оған әлі ашатынымды айтқан жоқпын. Жалпы мен саған айтып отырмын. Просто жалғаса, мен саған айтып отырмын. Онда жарай, таңсық тоқтады, Арыстан орнына жайғаса ғой. Ал біз Дильназдан сұрайық келесі сұрақты. Мен сосын бір нәрсе айтып кетейінші, Рамазан туралы, хорошо? Кім туралы? Рамазан. Рома? Жаңа мен сыртта студияда отырған кезде Базарбай атаға үміткер келді ғой. Үміткерін жай ғана қолымен байланыстырды. Сосын Арыстан айтты, неге құшақтамайсыз, неге хотя бы бетінен сүйіп амандаспайсыз Базарбай ата деп шутит етті. И сол кезде Рамазан айтады, енді ол сен сияқты барлық қыздарды құшақтай бермейді ғой, кез келген қыздарды. Мен сол сөзім вообще түсінген жоқпын. То есть сен мені айтып отырсың ба ол жерде? Сол сөзіңе ответ қайташы, мен сол жауабыңды күтіп отырмын.
Ал, Рамазан, не дейсіз? Дилназ, қош келдің. Я, қош келдің. Бірақ, мен сен тұрлы айтқан жоқ, мен Арыстанға тікелей айттым. Әр қызы құшақтайсын деді. Мысалы, Дарина мен ол Даринаға өлең айтқан. Дұрыс па? И сен мен де солай. Айтты ол құшақтаса берем деді. Мен сол себепті айттым. Саған қандай, ешқандай қатысы жоқ. Иә. Сенде мен сізге қатысты айтылмаған пікір. Ал енді жалғасқа айтар жауабыңыз. Жігітіміз күтіп тұр. Дилназ? Жоқ. Жоқ? Жоқ. Өте өкінішті. Жоқ деп те айтпаймын, я деп те айтпаймын. А, я деп те айтпайсыз. Ойланып көрем дейсіз. Иә, ойланып көрем. А, онда ертең бізге нақты жауабын айта аласыз ба? Сізге бір күн берсек. Әрине айта аламын. Жалғас күтуге дайынсың ба? Дайынмын дейді. Онда Дилназ, сізді ертеңге дейін шығарып саламыз, бірақ ертең нақты жауабыңызбен қандай жауап болмасын, осы студияда күтеміз. Кездескенше, сізді шығарып саламыз. Сау болыңыз.